Şimkent qalasının tırgını Murat ağamızdın mına üyde bahtı sattır ötti. Kırılısının kabırğası qaqırap, ırgesi sögülgeli ağamızdın da şaqını jatkayın alıp, jalqız qaldı. Otbası bar, bırak jubayı joldası men hal balaları әкелермен тұрғысы жоқ. Басты себеп діни көзқарастары. Ағамыз дәстүрлі дін ислам ұстанады, ал келіншегі мен балалары Йогова куәгерлерінің шіркеуіне барады. 1998 жылдан бастап әйелім осы Йогова дінге кіріп кетіп, өзім жұмыс таба аламын. Бір сутка тұрамын, қайтып келем, білмеймін бір кемпірмен кеп жүретін тұғын. Білмеймін ол қандай дін екенін кезінде. Сүйіп жүре бер, білмедім кезін, жаңадан шыққан кезі. Қоймағаннан кейін, оқысаң оқи бер, балашаға тиіспе дедім. Жұмысқа барам, келдім бәтер. Үйтіп жүр, балашағанда кіріп жүрді. Соның ақырында ажырасам деп, мен дінімді оқы деп айтты. Атамыз қасиетті Құранды Старыжевая башняға алмастырудан бас тартып, әйелімен ажырасып тынды. Алғашында балалары әкелерімен қалып еді. Бірақ от ағасының жұмыста жүрген сәтін пайдаланып, аналары қыздарын рықына көндіріпті. Үлкен қызымды 91-ші жылы Жанерке деген 10 жыл қалып көрмегенмін. Одан кейін екінші қызымды 5-6 жыл қалды. Енді қазір өзім жалғыз өзім қалдым, үйім жоқ, жайым жоқ, жүрмін. Жалғыз қалған азамат бүтін отбасын шайқап тыңған діни бірлестіктің жұмысын тексеруді сұрап, бас прокуратураға шағым түсірді. Жалпы елімізде Йогова куәгерлерінің жұмысына тыйым салынбаған. Ал Ресейдің жоғары соты 2017 жылы бұл ұйымды экстремистік деп таныды. Свидетели Иеговы отныне вне закона. В религиозную организацию входили более 60 человек. На Урале и в Приморье прошли обыски и задержания в подпольных ячейках запрещенной секты свидетелей Иеговы. Діни бірлестіктің негізін 1876 жылы Ақшта Чарльз Рассел деген қалаған. Ішкі талап бойынша қауым бастығының бұйрығы талқыланбайды. Төмендегілері төбедегілерге десятина табысының 10%-ін әкеп тапсырады. Балаларын әскерге жібермейді. Әнұранды орындамайды. Қатарларын адам тартуда түрлі тәсілдерді пайдаланады. Армагеддон, яғни ақыр заман орнағанда тек Йогова куәгерлері ғана аман қалады дегендерге апаратын жол көп. Бірақ қайта кері қайту қиын. Өте қиын.